чилидің эрекиноа қаласындағы темір жол өткелінде болған апат бейне камераға жазылып қалған онда жүйткіген жолаушылар поезднің жүк көлігін қалай соғып талқандап кеткені анық көрінеді Бейне жазбаны чили темір жолының басшылығы жариялады өткен жұмада тіркелген апат кезінде ек адам мерт болған еді олардың бірі поезд машинезінің көмекшісі ал екіншісі жүк көлігінің жүргізушісі ал пойыздағы өзге жолаушылар жапа шекпеген куәгерлердің айтуынша апат қас қағым сәтте болған және қайғылы жағдайға жүк көлігінің жүргізушісі кінәлі болып шықты жергілікті тұрғындар осы өткелде поездбен бен көліктің жиі соқтығысатынын айтып бүлікт биліктен оның алдын алу үшін тиісті шара қабылдауды сұрап отыр